Армысыздар ағайын. Біз Алматы қаласы Шаңырақ бір ықшамауданындағы спорттағы дарынды балалар школы-интернатының Ернар Таласбекұлы басқарып отырған ұжымның еріктілері, волонтерлар мұқтаж адамдарға көмектесіп, азық-түлік, дәрі-дәрмек, маска, тағы да сондай керекті заттар жеткізіп, бел жазбай қызмет жасап жатыр. Ал енді жақсылық жаса деген челлендж эстафетамызды ары қарай жалғастырыңыз. Біз біргеміз. Жақсылық жасасаң, анаңа жаса, жаныңа медет сұраған, көрсетпей сол жан саған оңаша, көзінің жасын бұлаған. Жақсылық жасасаң, ініңе жаса, жат бауыр болман жоқ десін, күнара емес күніне жаса, күдерін үзіп кетпесін. Жақсылық жасасаң, қарындасыңа жаса, бөленсінші шаттыққа, жүреді қанша қасыңда сірә, жаралған тағдыры жат жұртқа. Жақсылық жасасаң, достыққа жаса, жауға да бермес өркеуде, өкініп сосын өксіп балаша, өтпесінші өмірің шерменден. Күлерсің кейін көзіңнен жасап, көңілің босап жыларсың, жақсылықты осы өзіңе жасап, жүргеніңді іштей ұғарсың. Келген індет бұл жалғанның сынағы, тек үміттің өшпесінші шырағы, қара бұлттың бәр тарқап бір күні, көгімізден жарқырап күн шығады. Туын биік көтеріп тұғырлы елдің, келеді қайырымды ғұмыр көргім, аяушылық танытпас кім болғанбыз аясында жүргендей, жұмыр жердің. Тірлікте танытпасаң қайырымды, жаныңның көкте болар жайымыңды, жақсылықтан тұрмасаң ескектерің, есе алмайсың өмірде қайығыңды. Болады бұл өмірде өткел десем, дұрысыз жақсылықта шектелмесең, өкініш өзегіңді өртей дертең, өмірді өнімді ғып өткермесең. Жомарт болсаң жай табылар төрден керім, адамдары да қайталайды көргендерін, өзіңе ертең сауап болып оралады, өзгеге бүгін бергендерін. Жақсы істерге ұжым боп құралайық, жомарттықпа тақпайды бұған ешкім айып. Сансаққа шашылатын саусақ болмай, бірігіп бір жеңнен қол шығарайық. Қамшыдай қысқы өмірде қанат қағым, жөн болар барын орнымен таратқаның, мүмкіндік беріп бізді жаратқан соң, мүмкіндіксіз іс бермеші жаратқаным. Ей адамдар, асықпайық кінәлауға біріміз. Бәрімізде періште емес, жаратқанның құлымыз. Ең әуелі біз өзіміз кішіпейіл болайық, иманда дал болсын десек қызымыз бен ұлымыз. Ей адамдар, біз өзіміз мейірімді, қайырымды болайық. Ата-анаға құрмет ізет көрсетейік ылайық. Баламызға бүгін берген тәрбие мен тәлімің, ертең кері өзімізге қайтатынын ұғайық. Ей адамдар, сыйласайық, сырласайық, дос жаранды демейік. Махаббаттың шапағатын айналаға төгейік. Нені ексек, соны оратын диқан мына өзіміз. Жас ұрпақтан тек жақсылық, адамдықты көрейік. Ей адамдар, мына өмірдің жалғандығын түсінейік, ұғайық. Тек Алладан жақсылық пен қайырлы іс сұрайық. Бұл ғұмырда қысқа ғана, келте қамшы сабындай, араласып, хал сұрасып, амандасып тұрайық.